Қайырлы таң! Эфирде шапалақ әлде махаббат. Бүгін сіздердің интуицияларыңызды тағы да тексеріп көремін. Қолымда қанша кәмпит бар? Екеу, үшеу, немесе бесеу. Ойландыңыздар ма? Мүмкін тапқан шығарсыздар. Екеу, ал енді бүгін кімнің интуициясын тексереміз? Көрек? Баршақтарыңызға сәлем, мен есім Қазбек, мен жас әншімін, және де блогермін. Қазір Евразия ұлттық университетінде 3-ші курстамын. Негізі мен интуициям мықты деп ойлаймын, қыздардың заттарын бүгін таба аламын. Ал Қазбек, қалың қалай? Бәрі жақсы. Өзіңнің интуицияңды 100% дедің. Неге? Өйткені мен ойлаймын, мен әлемде бірінші орында деймін. Негізі мен шапыраштым ғой сол уақытта. Шапырашылар бірінші орында. Біз сенің алдыңа 4 зат беріледі, 4 заттың сен иесін табасың. Сол қыздар жайында ақпаратты мынау видеодан көресің. Қайырлы таң, менің есімім Жәния, жасым 21-де. Менің қазіргі таңда қыздарды сұлулыққа шақыратынын жақсы көремін. Бос уақытымда өнермен айналысамын. Қайырлы таң, менің есімім Аякөз. Менің жасым 29-да. Мен қаржы саласында жұмыс істеймін. Бос уақытымда топ түсіргенді жақсы көремін. Қайырлы таң, менің атым Жадыра. Мен 20-дамын, менің профессиям скульптор, мүсінші. Міне, мына видеоны қарап шықтың, енді заттардың иесін табасың. Онда қатысушы қыздарды шақырайық. Е, кеттік. Қыздар екі. Сәлем қыздар, көңіл күйлерің қалай? Жақсы ма? Руға дайындалып келдіңдер ма? Сау алейкум. Мы қай жеріне көреміз. Міне, екінші ережесін айтайын, Қазбек, қыздарға бір-бір сұрақтан қойсаң болады. Таппайтын болсаң заттарын, сен қапалақ аласың. Егер табатын болсаң, сен махаббат аласың. Яғни бетінен сүйеді. Жәния, сен бос уақытында немен айналысасың? Бос уақытында өнермен айналысамын. Өнермен? Өнермен? Явно помада бұны емес. Айгөз, сен Шығыс Қазақстанда жиі боласың ба? Шығыс Қазақстан. Отыр ғой. Айта ғой. Шығыс Қазақстанда болған емес. Жадыра, сіз негізі қатты боянасыз ба? Тон-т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 он. Мынаны біріншіден, мынау Жәния, мынау сенікі деп ойлаймын мен. Та ұрат қаз бұл сен. Мынаны мен ойлаймын, енді сіздікі деп ойлаймын. Неліктен? Білмеймін, бағанан бері бір нәрсе строить етіп отырды. Өзінше отыр ма? Мынау сіздікі деп ойлаймын мен. Әр зат өз иесін тапты, енді Қазбек таяқ жейтін кез келді. Жаңа сіз мен интеллектімді бірінші орында деп мақтағанда, мен сіз табатын шығар деп ойлағанмын. Бірақ сіз қазірінде сіз тапсыңыз. Рахмет. Осы жерде енді тоқтатсақ деген 100% болғанда. Осы әдемі нотада қаз тоқтатсақ, жоқ, бірақ олай болмайды. Аягөз, давай. Аягөз шыққандай, жекпе-жекке шыққандай болып тұрды, мен қорқып тұрмын негізі. Я негізі мен руға дайындалып келген па еді, бірақ сіз дұрыс таптыңыз. 100% болды, осы жерде тоқтайды дейді. Неге бәрін тауып алдың сен? Мен айттым ғой, шапыраштылар бәрін табады. Мында шапыраштының рекламасы кетіп қалды. Надо все, кешіңіз. Өзім негізі басында келгенде қорқып тұр едім, бәрі ұрады ма деп мені. Иә. Біреуі ғана алып. Шынымен де шапыраштылардың интуициясы мықты екен. Ал енді ал өзің білесің. Мен? Иә. Өзбек. Өзбек? Өзбечка. Өзбечка. Өзбечкалар қалай ұрады екен? Немесе қалай сүйеді екен, қазір білеміз. Қалай? Тапты ма? So just do it! Негізі, бұл қыз боксер сияқты. Біздің бағдарламамыз, біздің реалити шоу үстінен шыққан сияқты. Қазбек, ренжіме. Я видеода неге боксер екен айтпады? Сіздер өздеріңіздің интуицияларыңызды тексере беріңіздер, бізге келіңіздер.